Қайырлы күн, менің есімім Айгерім Нұрланыңызды. Қазіргі таңда Ақсай қамқор қоғамдық бірлестігінің төрайымы болып келемін. Жалпы осы үкіметтік емес ұйымда 2019 жылдан бері жұмыс атқарамын. Қазіргі таңда біздің еншімізде 30-ға жуық үздік атқарылған жобалар бар. Жалпы үкіметтік емес ұйым дегеніміз қазіргі таңда мемлекет пен қоғамның дамуына өте үлкен үлес қосатын бір тетіктердің бірі болып табылады. Қазіргі таңда мемлекеттік мекеме, бизнес және үкіметтік емес ұйымдардың бірігуінің нәтижесінде өте үлкен қоғамның үлкен проблемаларын шешуге бағытталған керемет жобалар жүзеге асырылуда. Олардың дамуына, үкіметтік емес ұйымдардың жетілдіруіне өте қатты үлес қосудамыз. Жалпы қоғамда үкіметтік емес ұйымның жүзеге асыру өте қиын, өзінің бір қиындықтары бар, минустары бар, плюстары бар. Бізге басында қиын болды, бірақ жылдан жылға біліміміз шыңдап, пікір алмасып, басқа үкіметтік емес ұйымдармен бірігіп жұмыс атқарып, өзіміздің деңгейімізді бір жаңа деңгейге көтердік десек болады. Алдағы уақытта біздер қоғамдық бірлестіктің мүшелерін көбейтіп, облыстық деңгейде, республикалық деңгейдегі мемлекеттік әлеуметтік тапсырыстарға қатысуға жоспарлап отырмыз. Үлкен мемлекеттік әлеуметтік тапсырыстарды атқарып жүрсек те, біздер осы жылға дейін бірде-бір грантқа қатысқан емеспіз. Келесі жылда біздер гранттарға қатысуды жоспарлап отырмыз. Одан бөлек облыстық көлемдегі мемлекеттік әлеуметтік тапсырыстарға біздерді шақырту алып жатырмыз. Қатысып, өзіміздің бағымызды сынап көруге дайындалып жатырмыз. Одан бөлек өзіміздің командамызды үлкейтіп, серіктестеріміздің қатарын көбейтуге жоспарлап отырмыз. Олардың қатарында бизнес сектор бар, мемлекеттік мекемелер бар және жеке кәсіпкерлер бар. Осы бизнес сектордың және мемлекеттік мекемелердің көмектерінің арқасында біздер жобаларымызды жақсы деңгейде және қоғамға өте үлкен пайдасы бар етіп жүзеге асырылатынымызға сенімдіміз. Қайырлы күн, мен Ташимова Аружан Мұсагалиевна. Осы жобада 2 жылдан бері қызмет атқарып келемін. Жоба маған өте қатты ұнайды. Өзіме көптеген опыт жинадым. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы және нашақорлыққа қарсы жобаны атқарып келемін. Ай сайын акциялар өткіземіз және де ауылдық округтарға шығып өзіміздің құқықтық кеңестерімізді беріп отырамыз. Ауданымыздың жастарын, тұрғындарын бізбен бірге жұмыстануға және де жақсартуға үлесімізді қосуға шақырамыз.